Наурыз мерекесін тойлап жатқан біздің көрермендеріміз, қайырлы күн. Жаңа жылға жаңа жоспар құрып үлгердіңіздер ме? Әдеттегідей тікелей эфирде бақытты әйел бағдарламасы. Бүгін Айсұлудың айнасы айдарында қол күтімі жайлы әңгіме қозғайтын боламыз. Арна қосылып болсын. Дұрыс айтасың Айсұлу, осы көктем келіп, наурыз туғалы бері қыз келіншектер әдеміленіп, сұлуланып, өздеріне көп көңіл бөліп, көшеге әдемі көйлектерін киіп шығып, бет күтімімен, өздерінің сымбаттарымен әлек болып жатыр. Бір қыздар фитнесқа барып, әлектенсе, кейбіреуі жаңағы өзінің тері күтімін дұрыстап, бір көктемнің мынандай керемет күнінде өздерін сұлуландырып бара жатқан секілді. Бірақ та қаншалықты сіздің сыртыңыз сұлу болғанымен, мына ішкі жан сұлулығыңыз өте ерекше маңызды екен. Сондықтан бүгінгі құралайдың құпиясы айдарында ішкі сұлулықты негативті позитивке айналдыру, жақсы ойлау, әрдайым жақсылықты көруді сіздерге соның әдістерімен бөліскім келіп отыр. Арнадан алыстамаңыздар, бізбен бірге болыңыздар. Ал құрметті менің көрермендерім, бүгінгі менің қонағым Мақпалдың мекені айдарының қонағы Ақ Ботам. Күтіп тұр әне қосағың, күтіп тұр әне босағаң деп 5000-ға жуық қазақ қызын оң босағаға аттауға шығарып салған жан. Ол сондай нәзік жүрегі, ол сондай биязы, өте бір тамаш жаны, сонша көк, жүрегінде бір көктем бар тамаша жан. Құрметті көрермендердің өзі іші сезіп тұрған болар. Бүгінгі Мақпалдың мекені айдарының қонағы әнші Жазира Байырбекова. Жазирамен біз әдемілік, нәзіктік, сұлулық жөнінде, әйелдің бақыты жөнінде әңгімелесетін боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Амансыздар мағайын, көктемнің шуақты күнінде сіздермен жүздесіп тұрған тағы да бақытты әйел. Бүгін Айнұрдың асханасында біз тоқ басарға арналған арнайы тәтті бәліш жасайтын боламыз. Жалпы үйінде баласы көп, аналар, баласы, кішкентай балалар болған жағдайда осы тәтті бәлішке сұраныс өте жоғары болады. Сондықтан кез келген аналар осы бәлішті жасай білуі керек шығар деп ойлаймыз. Бүгінгі менің қонағым Маржан сіздерге егжей-тегжейлі қалай жасалатынын көрсететін болады. Арнадан алыстамаңыздар. Ендеше жаңа ғана жайғасқан көрерменге тағы да қайырлы күн дей отырып, ұлттық арнада бақытты әйел бағдарламасы естеріңе сала кетейік. Қазір кезек Айнұр ханымда. Олай болса, қымбатты көрермен, біз сіздердің алтын уақыттарыңызды алмай тәтті бәлішті қалай жасаймыз, қандай өнімдер қажет екен, оны кәсібиді аспаздың өз аузынан есту үшін студияға шақырамыз. Олай болса, Маржан, студияға қош келдіңіз, келіңіз. Сәлеметсіз ба, келіңіз. Сәлеметсіз. Қандай әдемі қонақтар біздің студияның көркін келтіріп жатыр. Сіз өзіңіздің киімдеріңізді кие бергенше, мен сұхбатымызды жалғастыра берейін. Бүгін біз тәтті пирог деп айтсақ та болады, бәліш деп айтсақ та болады. Қазір енді бізге тоқ басарлар өте көп жатыр. Пирог дейміз, торт дейміз, оның ішінде неше түрлі кекстер, печенье кетеді, қазақшасын аудару қиын болып жатыр. Аудару қиын шынымен де. Айтсаң түсінбей қалады, бәліш дегенді қазір кейбіреулер тіпті пирожки деп түсініп қалуы мүмкін. Ал енді кәдімгі қарапайым тілмен, ауыз екі тілмен айтатын болсақ, тәтті пирог біздің жасайын деп тұрғанымыз. Біздің пирогқа қандай өнімдер қажет екенін Маржан ханым өзіңіз айтып өтсеңіз, қанша уақыт пісетіндігін, біздің пешіміз қазір қызып дайын тұр. Бұл тез дайын болатын тағам сияқты, иә? Несіне, көлеміне қарай. Көлеміне қарай. Аха, көлеміне қарай. Бүгін біз 18-20 сантиметр диаметрі болатын формаға дайындайтын боламыз. Егер оны көбейтетін болсақ, уақыты да көбейеді. Негізінен 180 градуста пісеп, 18-20 сантиметр диаметрі болатын формада пісіретін болсақ, бүгін біз 35 минуттай пісіретін боламыз. 35 минуттай пісіреміз. Тағамның түріне қараймыз ғой. Сүзбеден дайындалатын бұл пирог екі бөліктен тұрады. Оның негізі, яғни орысша айтқанда основасы деп айтады ғой, оған бізге керек сүзбенің өзі, бір жұмыртқа, ұн, 100 грамм, одан кейін қантты алмастырғыш. Оған біз балды қолдансақ та болады, немесе арнайы сатылатын осындай фитпарт дегендер бар, стевия дегендер бар, әртүрлі қант диабетімен ауыратындарға да жақсы. Иә, иә.
Бұл дұрыс тамақтану болғандықтан, бұл тағамның ерекшелігі де сонда. Бұны жаңағы диета кезінде, әртүрлі диета кезінде, дұрыс тамақтану кезінде, яғни жей беруге болады. Одан кейін бізге керегі қаймақ. Қаймақ барынша 10 немесе 10-15% майлылығы болу керек, яғни ең төмен. Бізге енді ол жеңіл болу үшін, жеңіл болу үшін. Жалпы енді 10-15% қаймақ болмаса, керегін қаймақпен жасауға болады негізі. Болады, иә, негізі. Қант алмастырғышта сондай, қант алмастырғышыңыз болмаса, кәдімгі қантпен жасасаңыз болады. Бүгін қолданатын ұнымыз бұл рисовый, яғни күріш ұны деп аталады. Бұл таза диеталықтарға, диета ұстап жүрген қыздарға, диабетпен ауыратын кісілерге арналған бәліш екен негізінде, иә. Маған қандай тапсырма бересіз, мен бастай берейін. Бірінші біз основамызды, яғни негізін дайындау үшін нені сүзбені аламыз, иә. Сүзбені қосамыз. Оған бір жұмыртқа қосамыз. Және қант алмастырғышты қосамыз. Біз қолданып жатқан қант алмастырғыш, бұл қанттан 3 есе тәттірек. Бірақ калориясы 3 есе аз. Мына керемет. Әсіресе осы негізіне біз бал қоссақ та болады. Иә. Сондықтан біз көп қоспаймыз. Бал қоссақ та болады негізі бұған. Біз 3 қасықтай қостық. Жақсы. Қаймақты. Қаймақ бізге керек негізіне 50 грамм. Ол бізде үлкен 3 қасық болады шамамен. Бұл негізгі бөлігі. Екінші бөлігіне не керек екен айта өтсеңіз болады? Екінші бөлігіне бізге тағы да сүзбе керек. Дәл солай тек 2 жұмыртқа керек. Ванилин бір несі. Мен сізге ұнатпайын, сіз екінші бөлігін жасай беріңіз онда, иә? Біздің бірінші бөлігіміз дайын болып та қалған сияқты. Бұған енді біз 100 грамм ұн қосуымыз керек. Егер таразы болса, өлшеп қосқан дұрыс. Өлшеп қосқан дұрыс. Ал бізде таразы болмаса, онда біз қазір көз мөлшерімен қоса береміз. Көз қосатын боламыз, иә. Бұны нанға билеу керек па, жоқ осылай араласа? Нанға билеп. Сіз осы нанға билей берсеңіз, мен ана екінші бөлікті араластыра берсем. Бізге сүзбе керек, және 2 жұмыртқа керек. Бұл екінші бөлігіне керек. Оған тағы да қант алмастырғышты қосамыз. Қант алмастырғыш қанша қосайын? Бір 3 қасық жетеді. 3 қасық қант алмастырғышты. 2 қасықта қоссақ болады, себебі біз начинка дейді ғой, ортасына бананды қосатын боламыз турап. Ал егер қаймақ қосамыз ба бұған? Қаймақ қосамыз. Оған да қосамыз. Қанша қосамыз? Қаймақ негізінен қосылу керек бізде 100 грамм. Бұл жерде қанша бізде, енді бұл аздау сияқты ғой. Жоқ болып қала ма? Болып қалады, болып қалады. Болып қалады. 2 бөліктен тұратын тәтті тоқаш. Біз байқадыңыздар, диеталық түрін жасап жатырмыз. Қанттың орнына қант алмастырғыш қостық, ұнның орнына күріш ұнын қостық. Қаймақты ең төменгі майлылықпен алдық. Яғни қант диабетімен ауырған кісілерде алып, осыны жасап жесе болады екен. Ал енді қант алмастырғышты жаңа Маржан айтып өтті. Кәдімгі қанттан 3 есе тәтті, бірақ калория содан 3 есе төмен. Яғни зияндығы да төмен, иә? Иә. Бананды біз өзіміздің сүйікті жемісіне кез келген адам алмастыруға болады. Алма, алмұрт. Апельсин қоюға болады, киви қоюға болатын шығар, иә? Киви, мандарин, оларды сәл шырыны бар ғой. Сондықтан пісу процесін баяулатады. Сіз кішкене тақтайдың үстіне түсіңіз болады екен. Бананды алмастыруға болады, негізі әр адам өзінің сүйікті жемісіне. Оған алма, алмұрт, басқаларында қолдануға болады. Киви, мандарин дегендерді де алсақ та болады, бірақ ол пісу процесін баяулатады, себебі бұл жемістердің шырыны бар. Міне біздің сұлу болып кетеді, иә? Біздің қамырымыз дайын, негізіміз
енді диета ұстап жүрген, қант диабетімен ауыратын кісілер тағы да қайталап айтамыз. Осы Маржанның айтқан рецепті бойынша жасаса болады. Оның орнына күріштің ұнын қосып, қаймақтың майлылығы төмен алып, қанттың орнына қант алмастырғышты қосып жасаса болады. Ал егер өзіңіз үйде кәдімгідей тәтті қылып, калориясын мол қылып жасағыңыз келетін болса, кәдімгі ұнды қосасыз, кәдімгі майлылығы жоғары қаймақты қосасыз, кәдімгі қантты қосасыз. Өте оңай екендігі енді көрініп тұр, қол жетімді өнімдермен жасалынып жатыр. Сондықтан да бұл көп адамдар дұрыс тамақтанудан қашады. Себебі ол осы жөнінде тереңірек айтсаңыз болады, иә, біздің дұрыс тамақтану көп қаражатты талап етеді дейді, уақытты талап етеді дейді. Бірақ негізінен міне осында қол жетімді біз тағамдарды дайындайтын болсақ, онда меніңше барлық адам осы дұрыс тамақтануға көшуге бір құштарлықтары пайда болатын сияқты. Қазақта сөз бар ғой, ауру астан дейді, иә. Иә. Аштан өлмейсің, астан өлесің дейді, иә. Ол расымен сол. Аурудың бәрі осы тамақтан келіп жатады шындығында. Сондықтан да неғұрлым дұрыс тамақтануға көшетін болса, адам ешқандай семіріп те кетпейді, ауырып та қалмайды негізінде, иә. Бүкіл ағзаны таза ұстау керек, мейлінше майландырмай. Дұрыс тамақтанудың негізі ол жаңағы әрине бірінші дұрыс дайындалған, дұрыс өнімдерден жасалған тағам ғой. Және екінші негізі ол сіз дұрыс тағамдануды көп насихаттайтын сияқтысыз, иә? Иә, өзім дұрыс тамақтануды ұстанамын және оны насихаттаймын. Мынау күріштің ұнынан жасалған қамыр өзгешелеу болады екен, иә? Иә, иә, иә. Әрине өзгешелігі бар. Негізі бұны тек күріш ұнынан емес, жүгері, кукурузная мука дейді, жүгері ұны бар. Жалпы ұнның түрі көп. Немесе осы кукурузный крахмал бар. Оны көбінесе осындай дәмді пирог, бәліш, торттарды дайындауда қолданамын. Мен негізі кәдімгі тортты да істеймін, бірақ ол сатуға, ал мынау өзіме. Енді қазір көбісі сол тәтті өнімде сатумен айналысатын сияқтысыз, иә? Иә, сонымен айналысамын. Осындай диеталық тәтті тағамдар ма сіздікі, жоқ жалпы? Жалпы тәтті тағам ішінде диеталық та бар, бірақ диеталықты көбінесе аз адам тапсырыс беріп жатады. Аз адам алады, иә? Көбінесе біз кәдімгі майлы қылып, тәтті қылып жегенді жақсы көретін халықпыз ғой. Осы хитқа айналған торттар, красный бархат, выпипай, соларды көбінесе тапсырыс береді. Оларды әрине де осылай алмастырып, басқаша дайындауға болады, дұрыс тамақтану негізіне айналдырып. Бірақ дәмі ондай болмайды ғой. Сондықтан сәл тапсырыс бермейді ол торттарға. Біз мына екінші бөлігін сұйықтау қылдық па? Бұнда илеу керек па? Бұл сұйық. Жоқ, жоқ, бұл сұйық болады. Сұйық болады. Бетіне құятын сияқтымыз, иә? Бетіне құямыз, иә. Қазір бананды тұраймыз. Мен айтып өткендей, жаңағы кез келген жемісті қолдануға болады. Біз осылай негізімізді мына формамызға қойып шығамыз. Мынау негізі 20 сантиметр, диаметрі 20 сантиметр болатын формаға арналған. Біздікі 18 болып тұр. Кішіректеу болып тұр, иә? Кішіректеу болып тұр. Сондықтан да біздің негізімізде қалыңдау болып тұр. Қалыңдау болып тұр, иә? Және қазір үстінен құятын сия ма екен бұл мына ыдысқа? Сыймаса оны сыйғанша құямыз. Иә, сыйғанша құямыз. Алып қалуға болады. Екінші біздің пешіміз қанша градуста? 180 градус. 180 градуста 35 минут пісетін тәтті бәліш. Біз Маржан ханым қазір көпшіліктің сұранысы деп айтсақ та болады, бізге осындай жеңіл тағамдар өте көп сұрайды. Енді жалпы Астана қаласы бойынша тапсырыс аз болуы мүмкін, жалпы Қазақстан аумағында бізде қант диабетімен ауыратындардың саны статистикада өте көп және жылдан жылға күннен күнге көбейіп келе жатыр. Қазақша сусамыр деп айтады екен осы ауруды. Сондықтан осындай қантсыз тағамдарға негізі мейлінше көшкені дұрыс. Өзі не нәрсеге жаңа шектеу қойған кезде адамның сол тамаққа кез келген дүниеде шектеу қойған нәрсеге өзі бір қызығушылық артып тұрады ғой. Мысалы жаңа қант диабетімен ауыратындарды мен байқадым, тәтті тағам жегісі келіп тұрады екен. Әдетте жемейтіндердің өзі осы қант диабетіне шалдыққан жағдайда осы тәттіге тартып кәдімгідей сілекейлері шұбырып қиналып жатады екен. Сондықтан қант алмастырғышын алмастырып осылай пайдалы жеңіл тағам жасап жесеңіздер болады. Мен дұрыс тамақтануға көшпей тұрып ойлайтынмын, қантсыз мен тамақ іше алмаймын. Бізде солай болдық қой, қантсыз шай іше алмаймыз деп ойлайтын едік. Біздің кішкентай кезімізде апамыз тәрбиеледі, шай ішпесек басымыз ауырады деп ойлайтын едікпіз. Ойбай, басымыз сынып барады, шай деп. Кейін шайды да қойдық, қантты да қойдық, басымыз сынған да жоқтық деп болған жоқ. Олай болса біздің
тәтті бәлішіміз пешке. Пешке салуға дайын. Біз пешке саламыз 35 минутта. 180 градус ыстықта біздің бәлішіміз дайын болады. Оған дейін біздің арнада жарнама бар екен. Арнадан алыстамаңыздар. Қымбатты көрімдер, тағы да айта кетек, тікелей эфирдеміз. Айсылдың айнасы Айдары. Мен сіздермен қол күтімі, оның ішінде тырнақ күтімі және тырнақтың кутикула дейміз, сол жайлы айтатын боламыз. Бізге бүгін келген қонақ бар, есімі Салтанат. Бұл кісі айтады, ең бірінші негізі қол неге қорғайды және көктем кезінде оның ең бірінші себебі ағзамыздың ауысуы екен көктем кезінде. Сосын екінші себебі қандай екен? Екінші себебі негізі көктем қайырлы күн баршаларыңызға. Барлықтарыңызды Наурыз мейрамымен құттықтаймын. Екінші себебі қолды көктем мезгілінде негізі тез тырнақтар сынғыш болады. Өйткені ол кезде витаминдердің барлығы ағзамызда зат алмасқандықтан қолымыз тез құрғақ болып кетеді. Және де көктем мезгілінде тырнақтарымыз тез сынғыш. Тез сынғыш және де не болады, майысқақ болады. Негізі дұрыс күтім жасау керек шығар ол үшін, иә? Ол үшін дұрыс күтім. Ең бірінші сонда ішкі ағзамыздың ауысуы және дұрыс күтім жасамағандықтан біздің теріміз құрғап, кәдімгідей мазамызды алады. Жаңа сіз айтқанда тырнағымыз сынады. Жаңа кутикула деп айтып кеткен ол тырнақтың айналасындағы артық еті. Соның барлығын ылғалдандыру үшін осы көктем айында біздің қолымыз құрғақ емес, алдын алу үшін, иә, әп-әдемі болу үшін біздің қонағымыз маманнан кеңес алып, қымбатты көрімдер, бәріміз бірге экран алдына жайғасып үйреніп алайық. Енді қандай кеңестеріңізбен келдіңіз? Так, ең бірінші зайтын майын аламыз, бұл тырнаққа арналған маска десек болады. Екі қасық зайтын майын аламыз, аз қасық. Салтанат, мына жерде бізде қонақ бар. Есіміңіз Данеля. Аделя. Аделяның қолы қандай екен, сіз өзіңіз ұстап көрсеңіз. Аделяның қолы қазіргі уақытта құрғақ болып тұр. Аделя, сіз маникюр жасайсыз ба? Иә, жасаймын. Аптасына бір рет немесе айына бір рет қалай жасайсыз? Айына бір рет. Айына бір рет жасайсыз. Салтанат ханым айтқандай, қолы құрғақ. Енді сол құрғақ қолды қалпына келтіру үшін үй жағдайында өзіміз маска жасайды екеміз, иә? Үй жағдайында, иә, бұл ең қолжетімді бағамен. Көп ақшаны талап етпейді. Екі қасық зайтын майын қостық, және де оған жарты қасық, бір шай қасық болса да болады, глицерин қосамыз. Қараңыз, зайтын майы. Зайтын майы, глицерин. Глицерин. Одан кейін лимон сығындысы. Лимон ол тырнақтың қатаюына көмектеседі. Тырнақты көп жағдайда маникюрді дұрыс емес не айте жасайтын салондарда тырнақ құртылып қалу мүмкін, сол құртылғанын алдын алу үшін. Кейбір жағдайда тырнақты дұрыс емес гелді шешіп алса, тырнақ содан құртылып қалуы мүмкін. Бұл тырнақтың үстіндегі қисық болған бугаристе дейді ғой қазақша қалайды. Иә. Сол тырнақтарды қалпына келтіру үшін. Тырнақты қалпына келтіргіш масканың түрі бұл. Иә, бұл масканың зайтын майы, глицерин және лимон қышқылы. Лимон қышқылы немесе лимонның өзін сығамыз, дұрыс па? Иә, лимонның өзін сығамыз. Сосын қолымызға алып, оны оқалап сіңдіріп жағамыз. Сіңдіріп жағамыз. Аптасына неше рет жасаймыз және оны? Бұны аптасына екі рет жасауға болады. 15-20 минуттан, 5 минуттан 15-20 минут аралығына дейін ұстап тұруға болады. Енді ол әрине үй жағдайында, мысалы үшін қолдарыңызда лимон, глицерин, зайтын майы деген дүниелер жоқ болса, менен кеңес болсын, қымбатты қыз келіншектер, үйде қандай майлар бар, сол майларды жатын бөлмеде өзіңіздің қасыңызға алып қойыңыздар, жатарда қолдарыңызды шылқылдатып, жақсылап тұрып, сүртіп емес жағып, оған целлофан кәдімгідей ас үйдегі целлофанды бетіп орап, сосын ұйықтасаңыз, таңертең сіздің теріңіз кәдімгідей кішкентай балалардың үлбіреген терісі құсап қалады. Біз қазір зайтын майын қосылған маскамызды жақтық, оны 5 минутқа сыртынан салафан перчатканы кигізіп. Салтанат ханым, негізі маникюр дейміз ғой, иә? Сол маникюрді жасау үшін неше жастан бастап жасауға болады? Маникюрді негізі мектеп жасынан бастап балаларға болмайды. Болмайды. Өйткені ол тырнақты құртуы мүмкін, пасинаның үстін. Негізі 18 жастан жоғары балаларға болады. Қазір біз полиэтиленовый салафанға орадық тырнағымызды, оның сыртынан жылылап, жылы орамалмен жауып қоямыз. Жауып қой керек.
жылып қоямыз. Бұл 5-10 минут тұрады. Тұрады, е? Бұл тұрнағымызды шетіндегі артық өсіп кеткен еттерді тез өсірмес үшін, және де тұрнағымызға тұрнағымызды жақсы сақтап тұру үшін. Тұрнақты сақтап, әдемілік беру үшін осындай масканы. Тікелей эфирді бірінші рет болғаннан кейін кішкене қобалжып тұрмын. Қобалжымаңыз, бәрі дұрыс. Енді бір сұрақ айтпағым, қоярым сізге. Мысалы үшін қыз келіншектердің тырнақтары бар. Бір сарғайып, бір өңір шығып тұрады. Неліктен сол әлде бір ағзасына байланысты ма? Ағзадағы өзгерістерге де байланысты болады. Сосын кейбір жағдайда ол гелді көп уақыт бойы жасағанда сапасыз гелдер болады. Сол сапасыз гелдерді жасағаннан кейін тырнақтың үсті сарғайып қалады. Содан болуы мүмкін. Оған осы маскада бізге көмектеседі. Оған осы маскалар көмектеседі? Осы маскада көмектеседі. Және де үй жағдайында петрушка, ақжелкен қазақшасы. Ақжелкенді ыстық суда қайнатып, оны кішкене жылтып аламыз да, оны судың ішіне тырнағымызды салып отырамыз қолды. Бұл қолымызды жұмсартып қана қоймай, тырнақтың күтіміне жақсы көмектеседі. Және де тырнақтарымыз тез сынбайтын болады. Жақсы, осы маска деген қанша уақыттан кейін нәтижесі шығады? Біз негізі бір ай көлемінде қатты құртылған тырнақтар болады ғой. Құртылған болған кезде үстілері неровны тырнақтар болады. Түзу емес. Түзу емес тырнақтар болады. Сол тырнақтарды қалпына келтіру үшін екі ай уақыт керек болады. Енді мен тағы да қоса кетейін, меніңше кальций деген дәрумендер. Негізі барлық дәрумендерді жақсылап ішіп, және дұрыс тамақтанып білу керек шығар. Сондықтан содан бола тырнағымыз сынады, дұрыс тамақтанбаса адам. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Наурыз мейрамыңыз құтты болсын. Сізді де мерекеңізбен құттықтаймын. Көп рахмет. Көп рахмет, сұрағыңыз. Менің сұрайын дегенім. Мен жаңа бас, сіздер айтып жатырсыз, тырнақты басқа майлармен күтуге де болады дейді. Дәлірек айтсаңыз, қандай майлар, кремдер? Жақсы, айтамыз қазір. Сау болыңыз, рахмет сұрағыңызға. Мысалғы үшін негізі дүкендерге барып, арнайы қымбат, жақпамай кремдерді алмай қойыңыздар. Үйлеріңізде қандай крем бар? Мысалғы үшін балаға... Зәйтін майының орнына кәдімгі тамаққа қосатын сұйық майда болады. Және де сары майды ерітіп, оны да қолдануға болады. Ата апаларымыз негізі осы сары майды жағатын. Еріне де жағады, бетіне де, қолына да жағып тұрып, сосын ұйқыға кетесіз. Жаңа айтқанындай, тәңірден үлбіреген бір қолдарыңыз әппәден болып шыға келеді. Дүкенге барып, сапасы жоғары кәдімгіде кремдерді алсаңыздар, алыңыздар, бірақ бір қымбат кремдерді алмай қойыңыздар. Осылай үй жағдайында кәдімгідей зәйтін майын жаға беруге де болады. Жарнама ашайық, қымбатты көрермендер, арна қосылып болсын. Тікелей эфирдеміз, бізге хабарласқан белсенді көрерменіміз бар екен. Жауап берейік. Қайырлы күн, тікелей эфирдесіз. Алло, алло, саламатсыздар ма? Сәлеметсіз бе? Наурыз мейрамыңызбен. Алло, саламатсыздар. Айта беріңіз, қайырлы күн, есіміңіз кім? Наурыз құтты болсын. Орал облысынан қарап хабарласыппын, атым Маржан. Тырнақ күтіміндегі маманға сұрайын деген сұрағым бар еді, қояр сұрағым. Сұраңыз. Сұрай беріңіз. Сәлеметсіз бе, сұрағыңыз естіп тұрмыз. Сұрай беріңіз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Тырнағым дейтін, жаңағы дейтін, өзің екіге айырылып, ортасынан жарылысы кетті. Сынып қалады, е? Еті жарылып кетеді ме? Жоқ, тырнақтың өзі. Тырнақтың өзі жарылады ма? Тырнақтың өзі жарылса, біз жаңа маска жасап өттік, ол маскамен сіз тырнағыңызды жарылып кеткенін қорғауыңызға болады. Және де үй жағдайында, мен жаңа айта кеткен болатын, ақжелкен петрушканы қайнаған суда қайнатып аласыз 10 минуттай. Сосын қайнатып, оны жылытып, тырнағыңызды ішіне салып отырасыз. Және де лимон қышқылымен балды араластырып, тырнақтың үстіне жақсаңыз, ол тырнақтың сынуына жақсы көмектеседі, сынбауына жақсы көмектеседі. Лимон шырынын, иә? Лимон шырыны, иә. Жақсы, ендеше салтанат, мына жерде Данелияға жасаған маскамызды тағы да көрермендерімізге нақтылап түсіндіріп кетейік. Біз зәйтін майы, глицеринді араластырдық, және де оған лимон шырынын қостық. Оны 10 минуттай ұстап тұрдық.
Данеля, осындай маскаларды жасайсыз ба үйде? Жоқ, жасап көрмеген. Жасап көрмегенсіз. Жасыңыз нешеде? 21-де. 21-де. Маникюрді бір айда бір рет қана жасайсыз. Иә. Жарайсыз. Иә. Енді қараңыздар, көрмем мен тағы да. Бұл тырнақтыққа арналған күтім. Бұл тырнақтың сынбас үшін, жаңа айта кеткендей, және де тырнақтың еті тезірек өспес үшін, кожалар жарылып кетпес үшін. Үй жағдайында осылай жұмсартамыз, иә, сонда? Жұмсартамыз, иә, тырнақтың үстін. Салтанат ханым, жаңа бізге хабарласқан апа әжелеріміз бар, иә? Ол кісілер үй жағдайында осындай ванночка дейді, иә? Осындай ыдыстар жоқ қазір, мысалы үшін. Зайтын май, глицерин, лимон жоқ. Қалай ол кісілер үй жағдайында? Қарапайым сөзбен айтыңызшы, қарапайым тілмен қалай жұмсартамыз қолымызды? Жұмыртқа қосуға болады, мед қосуға болады, бал. Және де глицерин негізі міндетті түрде, өйткені ол аптекада арзан тұрады бағасы. Дәріханада бар, иә. Арзан тұрады, иә. Ол қол күтімін негізі жақсы жұмсартады. Сосымен естуімше бір вазелин бар. Вазелин қолдануға болады. Вазелинді жағуға болады. Вазелин де жұмсартады қолды. Қазір біз екінші маскамызды жасай кетейік. Иә, түсіндіріп айтып кетейін деші. Екінші... Сосын тағы көрермендерімізге тағы айтпағым. Мысалы үшін, Салтанат, сіз қол жуған кезде қандай сумен жуасыз? Салқын, жылы... Негізі қолды жылы сумен жуы керек. Жылы сумен, иә? Біз қазір бір жұмыртқаны шақтық. Оның сарысында, ағында саламыз. Қол жуған кезде салқын сумен жуып үйреніңіздер. Және балаларыңызды да... Балаларыңызды салқын сумен қолдарын жуысын, өйткені ол кәдімгі иммунитеттері көтеріліп, сол суға кішкене бейімделіп келеді, және теріге өзінің жақсы әсерін тигізеді. Мен мысалы ыдыстарды салқын сумен жуам. Ыстық сумен жуған кезде қолым ісініп, қызарып кетеді. Сондықтан ыдыстарды да мен салқын сумен жуамын. Салтанат ханым, сіз ше, қалай жуасыз? Мен негізі жылы сумен жуамын, өйткені салқын су ол қожаға не береді, құрап кетеді, тері құрап кетеді. Сосын кейін жаңа жақпа майлар дейміз, кремдерді жағып аламыз қолымызға, жаққаннан кейін далаға шыққан кезде қолымыз бірден құрап кетеді. Неліктен ол кремнің сапасы төмен болғандықтан ба? Сапасы төмен емес, өйткені далаға шыққан кезде біздің қолымыз ауа райының несіне қарата құрап кетеді. Кішкене қобалжып тұрмын. Немесе химикаттар, жаңағы кремнің ішіндегі химикаттар. Кремді далаға шығам дегенше 20 минут бұрын жағу керек. Қазір біз маскамызды жасай кетейік, иә, үй жағдайындағы жұмыртқаны қостым бір тал. Оған лимонның шырынын қосамыз. Лимон шырыны ол әжімнен сақтайды қолымызды, қолымызды ағартады, және де тырнағымызды сақтайды. Ал енді аллергиясы бар жандар лимон қалай сонда? Лимонның орнына негізі мед қоса беруге болады. Бал қосуға болады, иә. Бір қасық бал қосамыз. Ал негізі бұның құрамы тағы көрермендерімізге айтып кетейік, екінші маскамызда жұмыртқа, лимон шырыны және бал. Бал және де глицерин қосамыз. Глицерин бұған да қосамыз? Иә, бұған да қосамыз. Тағы айтып кетейік, жұмыртқа. Жұмыртқа, лимон шырыны, бал және глицерин. Глицерин қосамыз. Глицерин қанша қосамыз? Глицерин көп мөлшерде керек емес, кішкене ғана жетеді. Бір шай қасықтан сәл ғана азырақ болса болады. Осының барлығын жасап. Тамаша. Және де крахмалды тоже суға қайнатып алып, суға қайнатып аламыз да, соның жылы суына қолымызды салып отырамыз 10-15 минуттай. Крахмал, ол мына жерде жоқ қой, ол басқа ма? Бұл крахмал бөлек. Крахмалды суға қайнатып. Жоқ, сіз крахмалды айтпаңыз, сіз осыны айтыңыз, көрермендер айтып шатасып кетеді. Осы масканы қымбатты көрермендер жақтық, жаққаннан кейін оны не істейміз? Қанша сағат, қанша уақыт ұстаймыз? Бұны 15 минут ұстаймыз, қолымыз жұмсақ болу үшін. Негізі қолға қарап, әйелдердің, қыз-келіншектердің жасын білуге болады екен. Сондықтан қыз-келіншектер осы ерінбей, осы маскаларды жасап, қолға жағатын жақпа майларды жағып жүріңіздер. Өйткені қол кәдімгідей айнасы сияқты, адамның айнасы сияқты. Бетіңізді қалай күтсеңіздер, қолдарыңызды да солай күту керек. Адамның қолына қарап оның жас мөлшерін білуге болады. Әрине. Салтанат, осы бет демекші, жаңағы крем деп айтып жатырсыз ғой. Негізі менде қолға
жағатын, жақпай майлар, кремдер бітіп қалған кезде, бетке жағатын кремдерді аламда қолыма жағып алам. Сол күні рахаттан бұқтайым, өйткені бетке арналған кремдер басқаша болады, е? Құрамы. Бетке арналған басқаша болады. Сондықтан кейде солай бір қол жасаймын, бетке арналған кремдердің барлығын аламда қолға жағып алам. Сонда қолым нәп нәзік болып тұрады. Бізге хабарласқан тағы көрермен бар екен, қайырлы күн. Сәлеметсіз бе? Әйе. Сәлеметсіз бе? Наурыз құтты болсын. Келе эфирдесіз. Өзіңізден наурыз мерекесіне шындықпен құттықтаймын. Көп рахмет. Сізді күнделікті күтіп отырамыз, астау көреміз, күшті бағдарлама. Көп рахмет, лебізіңізге. Сізді өте жақсы көреміз. Сәлеміңізді айтамыз, жолдаймыз. Қалтақтарының үстінен жиектен анау қабыршақтар ашылып, жаралып кетеді ғой. Иә, рахмет. Қалай не ұлуға болады, соны сұрайын дегенсіз. Қалай өз қалпына келтіреміз деп, иә? Иә. Жақсы, өте орынды сұрақ. Қазір біз маманмен бірге бірлесе отырып, сізге жауап беретін боламыз. Сау болыңыз, хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Сонда тырнақтың айналасындағы тер. Біз жаңа ғана айта кеткен болатынбыз, бұл жайлы, біз қазіргі жасап жатқан маскаларымыздың барлығы, бұл тырнаққа да көмектеседі, және де қолға да көмектеседі, және де артық өсіп кеткен кожаларға да көмектеседі. Терге. Терге көмектеседі, кешіріңіздер. Терге көмектеседі, және де осы маскалар арқылы сіздердің артық кожаларыңызды, терілеріңізді. Кішкене қол қалшып. Енді әрине, осы маскалардың барлығы біздің қолдың күтіміне арналған. Қолдарды ылғалдандырады, әдемі етеді, дұрыс па? Ағартады, әшімен қорғайды. Ағартады. Енді бірінші масканы жаңа айтып кет, екінші масканы 15 минут ұстаймыз, е? 15 минут ұстаймыз, е? Негізі бүкіл маскалардың барлығы сайып кетінде қолға арналған. Ерінбей жатарда болсын, таңертең болсын, түсте болсын, қолдарыңызды жақпа майлармен жағып жүріңіздер. Бірден құрғады ма, бірден жағасаңыздыр. Май болсын, үйде қандай зат бар. Зайтын майы, тамақ жасайтын май, және жейтін май болса да барлығын жағып алып, бетіңізге қаймақты жағып алып, жатап алсаңыздар, таңертең әдемі болып тұрады. Зажетта қандай кеңес бар? Осы жаңа масканы жасап болғаннан кейін алып тастаймыз. Осы масканы жасап болғаннан алып тастаймыз. Болды. Одан кейін лимонды екіге бөліп, тек қана лимонмен ғана ішін бөліп, тырнағыңызды осылай ішіне салып отырсаңыздар болады. Бұл тырнақтың сынбас үшін. Тырнақты қатайтады, е? Мінекей қымбатты қыз-келіншектер, Салтанат ханымның өте керемет кеңес, маған ең ұнағаны осы лимонды аласыңдар да екіге бөліп, тырнақтың барлығын ішіне бітіп салып қоясыздар. Салып қойып, кәдімдей бір 10-15 минут отырасыздар. Сонда тырнақтың нығаюына, оның қатты болуына ықпалын тигізеді. Бір лимонды негізі 4-5 күн қолдануға болады. Егер екі апта үзбей қолданатын болсаңыздар, бұл сіздердің тырнақтарыңыз сынбайтын болады, қатты болады. Бұл лимонды холодильникке тоңазытқышқа салып, сыртын орап қойсаңыздар болады. Және де оны 1-2 апта қолдансаңыздар болады. Құрғап кеткенше қолдансаңыздар болады. Тамаша, әйел зат үшін негізі тер күтіміз деген өте бір әсерлі дүние. Сондықтан терлеріңізді әдемілеп күтіңіздер, қымбатты көрермендер. Осымен айнасы айдары осымен аяқталды. Салтанат ханым, Данеля, көп-көп рахмет. Сау болыңыздар. Құрметті көрермен, дәл қазір Мақпалдың мекен айдары, бүгінгі студиямыздың қонағы, құрмызы гүлдей құлпырған әнші Жазира Байырбекова. Қош келдің, Жазира. Қайырлы күн, наурыз құтты болсын баршаңызға. Елімізде бейбітшілік, тыныштық болсын. Жалпы, Жазира, мен бірінші сұрақты саған қандай сұрақ қойсам деп ұзақ ойландым. Өзіңді жақсы білем, танимын, сырласпыз, сыйласпыз. Бірақ ойлана келе, мен сені үнемі нәзік гүлге теңейді. Сені соншалық бұл үлбіреп тұрған, жаны нәзік, сонда бір саған қатысты тек жүрегі нәзік, жаны нәзік деген теңеулерді істейм. Бірақ мен саған бүгін мүлден басқа, менің теңеуім, Күләш Ахметованың өлеңі бар, сен нәзік гүлсің, мен құламайтын шынармын, бірақ мен шыдағанда олға. Сен шыдамайтын шығарсын деген. Сол сияқты мен керісінше сенің ішіңнен бір берік қазықты сезем. Нәзіктіктен көр. Қателесіп тұрмын ба, дұрыс айтып тұрмын ба?
Мен өзім осы... Нәзіктік сенің сыртқы бейнең сияқты сезіледі маған. Соңғы жылдары өзіме сырт көзбен қараймды. Бәрі сені нәзік деп айтады. Бұл енді нәзіктігім рас, өйткені мен жылауық бұл ғой. Тез жылап қалам, біреудің жай танымайтын адам бір қиналып жатса, соған қарап жылап қалам. Сол мінезім ба, жаратылсын ба, қанша қояйын десем де қоямай жүрмін. Бірақ сонша нәзік болсам да, мен үлкен ер азаматтардың атқаратын жұмыстарын атқарып жүр екен ғой деп өзім сыртымнан өзіме қарап соңғы кезде өзіме баға беріп жүрмін. Енді іштей, қазір енді сұраққа байланысты айтайын. Өйткені мен келін болып түскен жерімнің тәртібі бір бөлек. Өзімнің төркінімнің тәртібі бір бөлек. Өзімнің отбасым бар, мына жақта халық бар. Соның барлығының көңілінен шығып, жаңағы арбаны да сындырмай, өгізді де өлтірмей. Жүру үшін адамға үлкен шыдамдылық керек, күш керек. Мен кейде өзіме жаным ашып кетеді, былай сырттай қарап. Бірақ сол шыдамдылықтың арқасында халықтың қошеметі, қазір келін боп түскен жердегі халықтың маған деген сыйластығы, ілтипаты, өзімнің төркінімнің ризашылығы барлығын алып жүрмін. Менде сол бақыттың барлығы бар. Ол бақыттың барлығы тек қана шыдамдылықпен, шынайылықпен, еңбекпен келетінін мен түсіндім. Өйткені мен келін боп түскен жерімде жаңадан түскен кезінде ол жақта келін боп келдімі төркінге тек қана қонақ болу керек деген тәртіп болды бізде. Той томалаққа, той жиындарға баратын қонақ ретінде ғана араласу керек деген сияқты. Ал төркініме келетін болсақ, төркінім қыз деген төркінін ұмытпау керек деген сияқты тәртіп болды. Сонда екі оттың ортасында от демей ақ қояйын, енді екі отбасының ортасында, екі түрлі тәрбиенің ортасында маған жүріп осыншама 21 жылға дейін ешкімді ренжітпей бәрінің көңілін аулап жүру оңай болған жоқ. Мен кейде ойлаймын, егер мен тек қана өнер үшін жаратылған бар санамды өнерге арнайтын болсам, мен бұдан да биік шыңдарға жетер едім деп ойлап қоямын. Бірақ мен үшін ең бастысы ол өнер емес, мен үшін ең бастысы отбасы, туған туысқан, халықта үлкен сыншы, халықта құдайдан кейінгі құдай деп санаймыз ғой. Сол барлығының махаббатына елін жүрмін, Аллаға шүкір, оның бәрі жайдан жай келген жоқ. Келесі сұрақ енді былай қойсам болады. Сонау жас күнімде Жанболат екеуің жай ғана, қарапайым ғана үйіміз болса деп армандапсыңдар. Жай бір отбасы болып, әшейін басымызда бір кішкене баспанамыз болса, балаларымыз болса деген қарапайым өмірді аңсадық. Осы күнімізді біз ойламадық, бірақ бұл күн біздің еңбегіміздің өтеуі ретінде берілді дейсің. Жаңағы бірінші әңгіменің сабағы ретінде өзің үшін өмір сүргің келмей ма? Және өміріңде нені өзгертер едің? Осы бүгінгі өміріңе өзіңнің көңілің тола ма? Толығымен. Енді армансыз адам болмайды ғой. Арман бітсе өмір қызық емес болып қалады. Кейбір адамдар депрессияға түседі ғой. Оларда арман болмайды. Оларға өмір қызық емес. Сол үшін адамда арман бітпеу керек деп ойлаймын. Қазір мен тәубе деймін. Тәубе, менде бақыттың барлығы бар. Бірақ әлде де бақыт күтем. Мен болашағымнан жарқын күндерді, қуанышты күндерді әлде де күтем. Нені өзгертер едің өміріңе? Мен еш нәрсе өзгертпес едім. Мен қазір соңғы кезде барлық өмірімнің белестерін бір Аллаға тапсырып, тек қана таза ниетпен адамдарға деген жақсы қарым-қатынаспен ғана өмір сүрсек,
сонда бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Адам қанша өмірін өзгертем деп, бір нәрсені өзгертем деп, өлдіріп алуы мүмкін. Алладан басқа шешуші жоқ. Жалпы, Жазира, жаңа бір сөзіңде Астанаға көшіп келсем, көшіп келгім келеді деп айтып қалдың, көшіп келсем, мен осындағы қыздармен жүруге, құрбылармен кездесуге әлі қуатым жетпейтін сияқты деп айтып қалдың. Және біздің Инстаграм желісінде әлеуметтік парақшамызға жаздық, Жазира Байырбекова қандай сұрақ қояр едіңіздер деп. Сол кезде көрерменіміз біздің былай жазған екен. Үнемі әншілер, жаңағы өнер адамдар жиналған орталарда, қыздардың ортасында Жазираны көрмейміз. Неге деп? Біріншіден айтып отырмын ғой, менде жаңағы қайын жұрт бар, төркім бар, отбасым бар. Менің санам сол көбінесе сол туған туысқаннан шыға алмай қалатын сияқтымын да, әрқайсының көңілін табу керек сияқты. Ал кейде бос уақыттар өте аз ғой енді. Бос уақытты өзімнің отбасыма арнағым келеді. Ұлым ер жетіп жігіт болса да, үйде тағы да студенттер бар. Өз шаңырағымда өткізгенді жақсы көремін бос уақытымда. Және Жанболат кейде ұрсатмаған, қонаққа барайық дейді. Өзім үйде болмағаныма көп күн болды, қаншама күн жолда жүрдім. Үйде болайыншы, өзің бара берші десем, баламен отырып, отбасымен отырып шай ішейінші десем, ұрсады ғой, сен түгіл емізулі баласын тастап, қыздар жүр ғой, күн деп, үш күн деп, төрт күн деп дейді де, саған не болды деп. Жанболат кейде мен ұрсып шығарғысы келіп тұрады. Бірақ енді көп несе түзде жүреміз, сол бос уақытымды қыздармен әңгіме айтып өткізгенше, сол отбасымен өткізейін деп ойлаймын көбінесе. Бірақ енді андасында кездесіп тұру керек қой, оған да келерміз. Жалпы жаңа депрессияға түскен адамдар бір армандаудан ада болады деп өз аузыңнан айтып қалдың. Мен білемін сенің осыдан бірнеше жыл бұрын өзің сөзімен айтқанда қараңғы құдыққа түсіп кеткендей күй кештім деп айтқаныңды. Сол күндерден қалай құтылдың, күшті қайдан алдың? Негізінде бұрын сол кезге дейін мен депрессия деген сөзді адамның көңіл күйі болмай жүретін деп түсінетінмін. Сөйтсек депрессия деген өте жаман нәрсе екен. Жаңағы түсіп кетіп, шынында да жаңағыдай үлкен бір апанға түсіп кеткендей болып, қалай шығам деп мен арпалыстым. Өз-өзіме қол жұмсаған өте оңай болып тұрды. Өмір сүру жан-жаққа қара өте қиын болып кетті. Мен басында да болған сондықтан сені түсініп отырмын. Ол өте қиын екен. Сенің де көзіңнен көріп жүрдім, екеуміз бір уақытта. Екеуміз бір күн әуежайда кездесіп қалдық. Иә. Қиналып жүрген сен сол кезде айттың, мақпал сәл шыдасаң, мен шықтым депрессиядан, сәл шыдасаң, сен де шығасың, уайымдамашы. Қазір мен қайтадан өмірдің түстері өзгерді маған деп айтқаның есімде. Иә. Сол шыққанымды енді арпалыстым ғой, жан-жақты іздендім, арпалыстым. Депрессияға түскен адам отыра беруге болмайды екен. Ол өз үшін емес. Арпалысу, өмірге деген құштарлықты ояту айналасындағы адамдар үшін. Егер мен айналамдағы адамдарға ешқандай жанашырлығым жоқ болып, мен тек қана өз басымды ғана ойлайтын адам болса, мен сол кезде өмірден кетер едім. Деп қазір шүкір деймін баламның, жолдасымның үнемі қасымда болатынына. Ешкім депрессияға түспесін сіздердің бағдарламаларыңызда. Осындай тақырыптар көп қозғалады екен. Қазір психологтар көбейді, біздің қазақ әйелдерін осындай депрессиялық жолдан құтқаратын әйелдерге айтар едім. Көп әңгімелесу керек. Жаңағыдай қыздармен араласу да керек шығар. Мен сол өте тұйық болып кеттім. Содан да түсуім мүмкін. Және мойнымдағы жүктерім өте көп болып кетті. Жаңа айтып отырмын, нәзік болсам да қаншама адамның жүгін арқалап жүрдім деп. Қазір енді өз-өзімді тәрбиелеу жолындамын.
сол депрессиядан шыққалы бері өмірге деген құштарлығымды ояту үшін жан жақты ізденіп. Сол депрессияға түскен кезде өмір түстерін жоғалтып алады деп айттым ғой. Жалпы сол депрессиядан кейін не өзгерді өміріңде? Сенің пайымыңда? Не өзгерді десек болады. Мен өмірді одан сайын бағалай түстім. Өмірдің уақытша екенін бұрыннан білеміз ғой. Одан сайын санама сіңдірдім. Көп ашуланбайтын болдым. Көп уайымға берілмейтін болдым. Бәрібір пенденің қолынан еш нәрсе келмейтінін түсіндім. Сондықтан жадырап жайнап тек қана өмірді сүру керек екенін ұқтым дейсің ғой. Иә, мен жұмысқа кірісіп кеттім. Жұмысымды тоқтатқан жоқпын. Қазір күнде халықтың арасындамын. Менің шығармашылығым да одан кейін өсе бастады. Солай. Сол күндері Жанболатты көріп қалдым бір күні. Сен ауырып жатқан кезде Жанболат маған былай айтты. Мен не істерімді білмей жүрмін, жалпы көстеген шығар деп уайымдап жүрмін. Жазираның маңдайына қара үйге жағып қоямын ғой деп айтқан есімде. Жалпы Жазира, Жанболаттың соншалық өзің сұхбаттарында айтасың, менің әкемдей, маған соншалықты қамқор, мен тамақ ішпесем уайымдап тұрады, ұйықтап ал деп маған соншама бір қамқорлықты көрсетеді деп. Бұл сәт сенің өміріңде бір ақ күнде туған жоқ қой. Бұл сенің соншама жылғы Жанболатпен қарым қатынасының еңбегінің жемісі да. Қазір бізді көріп отырған отбасында күйеулермен қарым қатынасы дұрыс емес, қаншама келіншектер бар, оларға не айтар едің? Бір күнде қарым қатынас, әрине алғашқы үйленген жылдары өте керемет қарым қатынас болады, бірақ ақырындап оның шеті кертіліп, кейін уақыт өте келгеннен кейін қарым қатынасты бұзып аламыз. Соны қайта қайтарудың жолдарын айта аласың ба өзіңмен екшеп елеп? Отбасын құрған кез келген үйде жаңадан құрған міндетті түрде келіспеушілік болады. Енді біз жұлдызды жұптар деп айтады ғой, өнерде жүрген ерлі-зайыпты әншілер. Сахнада енді әнімізді айтамыз, халыққа бақыт сыйлауға, көңіл-күй сыйлауға тырысамыз. Бірақ әр қайсымыздың үйімізде міндетті түрде болады келіспеушілік. Бірақ сабырмен қарап, кешірімшіл болу керек деп ойлаймын. Мен шынымды айтсам, осы жаңа айтқан ауырып жазылғаннан кейін мен отбасында қадірім өте қатты өсті. Шынды айтайын, Жанболат сол ауырғаннан кейін мені қатты жоғалтып алып, қорқып, аялап ұстайтын болды. Кез келген нәрсе негізі жақсылыққа деп балаймыз ғой. Мүмкін мен өмірді одан сайын сүйуім үшін, Жанболат мені одан сайын бағалау үшін мен солай ауырғаным керек болған шығар деп ойлаймын. Негізі кез келген нәрсе жайдан жай болмайды. Біздің отбасымыздың жылулығы одан сайын ұлғаю үшін де солай ауыруым керек болған шығар. Сол бүгінгі тіпті екеуміздің кездесуімізде кейбір отбасына татулық сыйлайтын шығар, кім біледі. Барлық нәрседен жақсылық іздесек, жақсылық табуға болады. Сондықтан құрметті көрермен, барлық нәрседен жақсылық іздеңіз деген ниетпен қазір жарнамаға кезек берейік. Біздің Жазирамен соншалықты бір орысша айтқым келіп тұр, душевный әңгімемізді жарнамадан кейін жалғастыратын боламыз. Жалпы Жазира, қазақта сөз бар ғой, Наурыз мерекесінде Самарханның көк тасы ериді деп. Осы кезде адамдар кешіріп, бір-бірін ренжіткен адамдардан кешірім сұрап, осындай бір кешірім айы деп аталады. Өзіңді ренжіткен, кешіре алмай жүрген адамдар бар ма өміріңде? Мен адам баласына, адам баласына ренжи алмайды екен. Егер маған қатты сөз айтып, менің сыртымнан пышақ соғып, мен туралы
әңгімелер айтып жүрсе, мен ол адамның жаратылысы солай болған ғой деп қабылдаймын. Мен сөзіңді бөлсем, Жазира, егер сен біреу ренжітсе, сен өзіңді ауыр сезінетін сияқтысың. Ол адамды жек көруден көрі өзіңе көбірек жаның ауырып қалатын сияқты. Мысалы, ол адамға барып, сен неге мен олай үйтесің деп айтайын десем, мен ол адам өз нестерін білмей қалама деп аяп тұрам. Содан сол күйі кездесіп, ол адаммен амандасып, арғай жүре берем. Қинағым келмейді адамдар. Жаңа айттым ғой, барлық нәрсені бір Аллаға тапсырып жүрем деп. Осы ренжіткен адамдарды мен қарғаламайым да, ұрыспайым да оған барып. Жай ғана алыс жүруге тырысам. Әлеуметтік желідегі парақшаларда композитор ағаң Ербол Байырбек қарындасына ренжіпті деген. Кеше жазбаларды көзім шалып қалды. Осы туралы кеңінен ашып айтып бер. Ағаң неге ренжіді? Ағам, мен ойымша оның шығарған әні Ғазизхан Шекербековтің шығарған әніне ұқсап қалған. Ақмарал Лебаева деген ақын әпкеміз Ерболға бір сөз ұсынған тексті. Ербол оған ән шығарған, ешқандай әнші орындамай жүрген кезде дәл сол сөзге Ғазизхан Шекербеков ән жазып Қайрат Нұртасқа ұсынған ғой. Содан ол менің әніме ұқсап тұр деп маған хабарласады. Мен жоқ, әнге ән ұқсай береді. Ол Ғазизханның өзінің әні, сенің әнің емес деген. Содан ол сен туған бауырыңа жақтаспай, басқа адамға жақтасасың дейді. Мен әрдайым әділеттік қайда? Мен сол жақта жүрем. Сол ренжігі жақсы көрем бірақ дейсің. Иә, бауырын қандай бауыр болса да кез келген адам жақсылық тілеп тұрады ғой. Аман болсын, өссін, дені сау болсын деп. Бірақ сондай кездерде мен әрдайым ол туысым болсын, ұлым болсын, өзім болай мен әділеттік жаққа жақ болам. Әлеуметтік желідегі парақшада көзінде мұң бар деп сені жазыпты. Жалпы бұл сөзді мен де өзімде көп естеймін. Екеуміз бір күнде толғанбыз. Туған күніміз бір күнде. Адамдарға өзіңнің бақыт екеніңді өзің айтшы. Мұң жоқ екенін. Мен Аллаға шүкір көзімде мұң болса, ол кез келген адамда мұң болады ғой. Ол мұң болмауы мүмкін емес. Ол мұң деген жаңа адамдағы арман. Арманы бар адамның көзі солай болып тұрады. Өзім солай ойлайын. Бірақ енді ақылды, сабырлы ұлым бар. Өзіме арқа сүйейтін жолдасым бар. Анам бар, енем бар, туыстарым бар. Осындай мені еркелетіп жүрген халық бар, мен қалай бақытсызым деп айтам. Және көп ата-аналар қыздарын мендей болсын деп ырымдап жатады көбінесе. Мен кейде ойлайым, мен соншама бақытқа иеленетіндей мен не істедім екен деп ойлайым. Мен бақытым бір адамға жеткілікті. Басындағы бақыт. Жалпы арман туралы айтып қалдың бірнеше мәрте. Арманым бар, арманым бар деп. Ол не арман? Арман деген көп. Нақтырақ айтсақ. Мәселен, түсін түстеп атын айтып. Енді болашақта ұлымның өсіп, ұлымның ұрпақ сүйіп, үлкен азамат болатыны енді болашақтың еншісіндегі арман ғой. Менің арманым әлде де мен ана болу. Сол арман бар. Ұлыма бір бауыр болса, қарындасыма, немесе інісіма болса. Болмаса да мен тәубе деймін. Күпірлік жасауға болмайды. Осыған шүкір. Бірақ әлде де мен үміттенем және ішім сезет. Мен әлде де ана болатыныма. Сол арманың орындалсын. Неден қорқасың, Жазира? Қорқыныш бар ма бойыңда? Менде қорқыныш жоқ. Мен бірақ уайымшылмын. Мен кез келген нәрсені уайымдай берем. Бей жай еш нәрсеге қарай алмаймын.
айналамдағы адамдарды қиналған көрсем уайымдай берем. Тіпті күнде мен қыз жатып жүрмін ғой. Күнде қыз жатар алдында мен қызбен бірге қобал жейм. Соншалық сезім талсың ғой. Содан сол әдетімді сахнада 15 жыл жүрсем де мен қоя алмай жүрмін. Ол оны қоя алмайтын ма? Сенімдімін. Енді сенің сұлулығыңа, сымбатыңа көп қызығады келіншектер. Енді олар бүгін маған әлеуметтік желідегі парақшада сұлулық өзін өзі күту жайлы айтсыншы деп өтініп еді. Бізді көріп отырған келіншектердің өтінішін жерге тастай алмай отырмын. Жалпы өзіңді өзің қалай күтесің? Ажарыңның кетпеуінің себебі не? Соның бәрін сырлаяқтың сыры кетсе де сыны кетпейді деп қанша жылдар өтсе де Жазира қартаймайсың, осының сырын бір өзің айтшы. Білмеймін, көп рахмет егер солай бағалап жатсаңыздар. Бірақ қазақтың қыздарының барлығы әдемі ғой. Егер бет күтіміне келетін болсақ, мен осы күнге дейін ботекс деген нәрселер, ине деген нәрселер бетіме ешқандай салдырып көрген емеспін. Қытайдан келген қыздардан жаңағы массажды біледі ғой олар, точкаларын. Сол массаж жасатып, маска жасатам. Болды, аса мен бет күтіміне мән бере бермеймін шынымды айтсам. Мән беру керек те шығар, мен соны құмыттап жүрген жоқпын. 5000-ға жуық қызды шығарып салдың өзіңнің әдемі әніңмен. Жалпы біздің бағдарламаны көретін тағы да қыз келіншектерге отбасын сақтап қалу үшін қандай ақыл кеңес айтар едің? Мен шынымды айтсам 5000 ба, одан да көп па, әлі толық білмей тұрмын. Өйткені қазір күнде сол қыз ұзату мен бір жұмысым сияқты болып кетті ғой. Кейде бір үйдегі 5 қыз болса, 5-еуін де маған ұзаттырады. Мен айтамын, кейде бір кішкене өзгеше той болсын, басқа қыздарды шақырып ұзатсаңызшы, бұл жолы ұят екен, мен қайта-қайта барай берген десем, жоқ, қыздарым тек қана сені қалап тұр дейтін отбасы өте көп. Енді рахмет сондай маған деген махаббаттарына, ілтипаттарына. Отбасын сақтау қалу керек деген бір ғана формуласы жоқ қой негізі. Әркімнің жаратылысы әртүрлі. Мысалы, ер азамат нандай болу керек, әйел нандай болу керек деп шеге келіп айта алмайсың. Әркімнің болмысы әртүрлі, әркімнің мінез құлқы әртүрлі. Мысалы, мен өзімнің жолдасыма, ананың күйеуін қараш, нандай жасап жатыр, бүйтіп жатыр, сен неге жасамайсың деп мен ешқашан айтпаймын. Өйткені мен жолдасым жаратылса сол, адам өзін жаратылысынан асып түсіп, біреумен жарысып, бірдеңе істейтін болса, жанталасса ол жасандылыққа алып келеді. Жасандылықпен өмір сүрген ол адамға бақыт сыйламайды деп ойлаймын. Қалай бармыз, солай өмір сүрсек, біз сонда ғана бақытты боламыз. Рахмет, Жазира, сенің бүгінгі әдемі, әсерлі әңгімең үшін. Жалпы арман туралы, өмір жайлы бүгін көп әңгіме айттық қой. Өзің бір сұхбатында айтқан екенсің, әкең туралы қатты тебіреніп, әкеңнің Таңшолпан бағдарламасына қалай жетелеп апарғанын, сол кезде Тынышбай Рахым жүргізетін Кеш Жарық деген бағдарламаға қалай жетелеп апарғанын айтып, бір тебіреніп көзіңе жасалған сұхбатымды тыңдадым. Сонда әкемнің әруағы риза болсын деп домбыраны қайта қолға алдым деп айтыпсың, сондықтан бүгін сені эстрадан емес, домбырамен ән салғанды біз де қаладық. Және арман туралы әңгіме айтылғаннан кейін, көп айтылғаннан кейін, кім армансыз деген термин орындап берсең деп өтініш білдірейін. Бұл дүниеде армансыз адам жоқ қой жалпы. Иә. Менің осы күні сахнаға шығып, халықтың қошеметін алып жүргенім де сол марқұм әкемнің арманының орындалғанын деп білемін. Бала күнімде маған 5 ғасыр жырлайды деген кітапты алып кеп беретін. Өзім 10-11 жастамын, 9 жастамын. Тақыр бас жүремін дейсің. Иә. 7 қыз болған екен мамаларың бәрін шаштарын тақыр басты алып тұстап, шаштарын өрмес үшін. Иә. Сонда әкем маған мынаны айт демейді ғой. Осы кітаптың ішінен саған қайсысы ұнайды, соған өзің ән шығарда айта бер деп.
сол халықтың әуендерінен құрастырып, енді өзім сазгер демеймін өзімді, бірақ термелерге әуенді өзім құрастырып алып айта берем. Қазір сол термеден өзімді Кете Жүсіп, Ешіне Азыптың сөзі. Жаман дәрмені жоқ Баласы тілін алмас біреулердің Салатын оны жөнге пәрмәні жоқ Біреудің борышы көп төленбеген Баласы бойдақ отыр үйленбеген Ел жұрты мен ағайыннан айырылып Біреулер жат елде жүр Еренбеген наридашым наридай Біреудің жаман болар алған жары Өкініші болып өтер жалғандағы Жет алмай ойлаған ойы мақсатына ай Қайғыдан біреулердің жүзі сары Біреудің сырқауы бар саулығы жоқ, біреудің салынатын жаулығы жоқ. Сипаты пәдишадай болса дағы, одағы жүр арманда, байлығы жоқ аридашым, аридай. Біреудің мініп жүрер жорғасы жоқ. Біреудің шашбауы мен сырғасы жоқ Сипатты падишадай болса дағай Қайтсынай ода жалғыз сырласы жоқ Біреудің досы бұзар айтқан сөзін Шығармай сарғайтады ғазиз жүзін Біреулер дүние жүзін көр алмайдай Құдайым соқыр қылған екі көзін наридашым наридай Біреудің атасы мен анасы жоқ Біреудің сүйе тоғын баласы жоқ Халқына қызмет үшін талпынсадай Тоқтайды кей сабаздар шамасы жоқ Бақыттың бір кетіксіз толғаны жоқ Ойлаймын осы сөздің жалғаны жоқ Үстінен бұл дүниенің іздеп Бір адам таба алмадым Арманы жоқ аридашым наридай Кісімен кетпес арман өлгенінше Қараңғы көрге батып кіргенінше Көрініп көз алдымда тұрғаннан соң Азырақ баяндадым білгенімше Көрініп көз алдымда тұрғаннан соң Азырақ баяндадым білгенімше Аридашым арида Үстінен бұл дүниенің іздеп Бір адам таба алмадым Арманы жоқ аридашым аридай Тамаша, Жазира, бүгінгі әсерлі шынайы әңгімен үшін үлкен рахмет айтам саған Жалпы өзің жаңа арманыңды айттың ғой Сол арманың жүзеге асып, сол күндерде біз қасыңда куәгер болайық деп тілектеспін. Айтқан кесім мақпал, көп рахмет. Осындай көрермен мен біздің нағыз қазақы көрермен. Осы ұлттық арнаның көрермені ғой. Көрермен мен өнер адамдардың арасында көпір болып, бізді жолықтырып жатқандарыңыз үшін көп рахмет. Саған да рахмет. Жалпы бір кем дүние деген түсінік бар ғой. Сондықтан бір кем дүниеде болмашы нәрсеге жаныңды ауыртып, кезгеген нәрсеге өз-өзіңді қинап, жегідей жей берудің қажеті жоқ екен. Осыны мен де түсіндім. Кезгеген адам армансыз
дүниенің барлық жағдайына қол жеткізсең де сенің жаның жегідей жеген бір арман болады. Сондықтан қазіргі Құралай ханымның тақырыбы да осы тақырыпты қамтып, біздің әңгімемізді әрі қарай тұздықтамақ. Өйткені қандай жағдай болсын, қалай еңсені биік ұстап, қалай көңілді жүру керек екен, Құралай ханым әдемілеп өзі әсерлетіп баяндап бермекші. Ал әзірге жарнамаға кезек берейік. Міне біздің 180 градус ыстықта 35 минут піскен хош иісі мұрынды жаратын тамаша бәлішіміз дайын болып та қалды. Иә, міне қазір ыстық болып бұрқырап тұр. Иә, бұны ыстық қалпында формасынан алмауға тырысу керек, суғаннан кейін алу керек. Себебі біздің ортасы, яғни начинкасы бөлініп кетуі мүмкін, сондықтан оны суытып қоямыз. Mm-hmm. Бұл негізінен таңғы және түскі ас арасындағы перекус бар ғой, дұрыс тамақтану кезінде, сол кезде жегенге тура келеді. Кешке жеп қойсақ қалай болады? Негізінен қазақтар қарын тоймаса ұйықтамайды ғой. Негізінен барлық дәмді тағамдар олар түскі 12-ге дейін желінген дұрыс, өйткені адамның метаболизмі, ас қорыту жүйесі сол кезде қарқынды жұмыс істейді және оны қорытуға сол уақыт пайдалы, иә, тиімді болады. Ал түстен кейін жесеңіздер, яғни кешкі перекусқа, онда біз мөлшерін азайтамыз. Мөлшерін азайтамыз, иә. Маржан ханым, бізге келіп құнды ақпараттармен бөліскеніңізге, алтын уақытыңызды келіп ыстық бәлішті, тәтті бәлішті қалай жасайтын құпияңызбен бөліскеніңізге үлкен рахмет. Айнұрдың асханасынан сізді үнемі көріп тұрамыз деп ойлаймыз. Осындай дұрыс тағамдануға қатысты көптеген ақыл кеңестеріңіз біздің енді құлағымызға майдай жағып жатыр, бірақ біздің білгенім 1-9, білмейтінім 99 дегендей, сіздің енді бұл жөнінде білетініңіз көп екенін енді біздің көрермендер де топшылап қалды. Тұратын болсаңыз мархабат, тұратын болсаңыз мархабат, біз сізді қуана күтетін боламыз. Ұлыс оң болсын, наурыз мерекесі, көктем мерекесі, көктем құтты болсын. Жалпы сіздің өміріңізге көктемдегі сұлулық тілейміз, жылулық тілейміз. Тек қана жүзіңізден күлкі айрылмай, осылай әдемі күлкіңізбен тыңдарманыңызды, достарыңызды, ағайын туысқаныңызды қуантып жүре беріңіз. Әйел бақытын тілейміз сізге. Сіздерге де көп рахмет шақырғандарыңызға. Ас болсын, дұрыс тамақтануға, жазға, көктемге осылай дайындалайық. Наурыз мейрамы құтты болсын. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті көрермен. Құралайдың құпиясын асыға күтіп отырсаңыздар, бүгін негативтен позитивке ауысу, көңілді көтеріп жүру, әрдайым өзіңді жоғары бір керемет сезініп жүруді қалай үйренеміз, осының құпиялары бар ма деп көптеген қыз келіншектерден әлеуметтік желі парақшаларына сұрақтар келіп жатады. Соны бүгін міне жаңа ғана мақпалдың мекенінде Жазира әншіміздің әдемі әңгімесінен кейін тағы да бір көптеген ойлар жүрегіме келіп жатыр. Кейбір адамдарға қараймыз да айналасына нұрын шашып жүреді. Позитивті, мансабы да керемет, отбасы да тамаша, махаббатта да, байлықта да, денсаулықта да, өмірде де барлық жағынан бір озат адам секілді көрініп тұрады. Ол адамның қасында досы да өте көп. Барлық айналасындағы достары оны менің жан досым деп ойлайды. Бірақ ол айналасында қоршаған барлық достарына позитив сыйлап, жақсылық сыйлап, жақсы көріп жүреді. Бұндай адамдар қалай мықты болады? Бұндай адамдардың ойлары қандай деп түрлі ғұламалар осы уақытқа дейін психологтар, практик психологтар зерттеген екен. Бұндай адамдардың ойы таза екен, жаман ойды ойламайды екен. Әрдайым позитивті ойлайды екен. Себебі мына жаман ой бізді артқа тартады екен, бізге қиындық әкеледі екен. Осы Құралайдың құпиясында мен сіздерге бір шама өзімнің құпияларыммен бөліскім келіп жатыр. Жаңағыдай мықты адамдарды психологиялық мәдениеті өте жоғары дамыған адамдар деп тұжырым шығарған екен. Психологиялық мәдениетімізді қалай жетілдіреміз, қалай мықты боламыз деген сұраққа жауап беріп көрейін. Бұл біреудің ең бастысы, осы зерттегенде психологтар біреудің қуанышына қуана білген адамдар психологиялық мәдениеттің ең жоғарғы сатысында тұрған адамдар екен. Біреудің қайғысына қайғыра білген адамда психологиялық мәдениетті адам деп есептеледі екен. Себебі біз біреу қуанып жатқан кезде көре алмай, қызғаныш ішімізді, өзегімізді өртеп, өзімізді өзіміз ол адамды емес, өзімізді қинайды екенбіз. Ал енді біреудің қайғысына ортақтасамай, сауап болыпты, кезінде сондай болып кетіп еді, анандай сөзі бар еді деп бәріміздің басымыздағы бар пендешілікті сол түртпектеп отырады екенбіз. Бұның өзі де бізге оларға емес, басқа бөтен адамға емес, өзімізге жаманшылық әкеледі екен. Бір данышпан кісіден сұраған екен, кедей адам, неге мен кедеймін,
қалай байуыма болады деп. Сонда данышпан айтыпты, жомарт бол, әрдайым жан жағыңа таратып жүр, жақсылықты таратып жүр, байлықты таратып жүр деген. Сонда кедей, қалай мен байлықты таратам, мен деген кедеймін ғой, менің түгім жоқ қой деген кезде күлімсіреп жүрудің өзі де жомарттықтың белгісі, айналаңа жақсылықты нұр шашып жүруде жомарттықтың белгісі деп айтқан екен. Енді бір ережелерді сіздерге айтқым келіп тұр. Сіздерге әрдайым мен үй тапсырмаларын берем, қойын дәптеріңізді алып жүріңіздер. Осы құралайдың копиясы болған кезде түртіп жазып қойыңыздар деп айтып жүрем. Себебі мына соңғы кезде ақпарат ағылғандықтан бізде мына миымызда толассыз күнделікті ақпараттан есте сақтау қабілетіміз жаңағы ортайып барады екен. Сондықтан жазып алу арқылы, түртіп алу арқылы сіз көп нәрсені мына миыңызға да жазып қояңыз. Адам ағзасындағы осы ми мүшесі демалмайды екен. Күні-түні ол біздің ішкі әрбір бүйрегіміздің, жүрегіміздің, қан тамырымыздың, жүректің соғуының жаңағы жұмысын атқарып, соны бақылап тұрғанымен және мына ойымызды да әрдайым бақылап тұрады екен. Түннің өзінде ғана, түн ұйқы 8 сағат ұйқының өзінде де ми арасында бір сәттерде ғана ұйықтап демалады екен де, қалған кездің бәрінде түс көру, әр нәрсені ойлау секілді дүниемен біздің миымыз демалмайды екен. Сондықтан нені болса да әрдайым жақсылыққа жорыңыз. Түсіңіз болсын, өңіңізде болған дүниені болсын, жаңа ғана Жазира айтып кетті, өзі ауырған сәтінен жақсылықты көріп тұр. Сол ауырғанның өзінен мен ауырып қалдым, мен қиналып қалдым деп тұрған жоқ. Есесіне дейді, мені жолдасым жаңағы жан болады, мені бағалай бастады, отбасын бағалай бастады дейді. Сондықтан әрбір қиындықтың бір жеңілдігі бар. Мысалы бізге жолда жүріп келе жатқан кезде шлагбаумдар жабық тұрады. Алдымызда бір кедергі болып тұрады деп ойлаймыз. Сол шлагбаумның өзі ана жақтан пәленбай вагонын сүйреп келе жатқан эшелоннан бізді қорғайды екен. Сол секілді әрбір қиындық, әрбір өмірімізге келген жамандық бізге бір нәрседен бізді қорғап отырады екен. Себебі біз пендешілікпен бір нәрсені білдіріп қойып жүреміз, бір жамандық айтып қойып жүреміз. Өзімізге белгісіз бір жаңағы біреудің түймедейін көріп, өзіміздің түйедейімізді көрмей жатамыз. Соған бізді көңілімізді аударту үшін бізге қиындық беріледі екен. Содан кейін жамандықтың, жаман ойдың көбісі бізге айналамыздағы қоршаған адамдардан қарым-қатынас арқылы келеді екен. Коллективте өзіміздің коллективтегі адамдардан, жұмысшылардан, ал жаңағы үйде өзіміздің күнделікті отбасымыздағы адамдардан, туыстарымыздан, достарымыздан, құрбыларымыздан келіп жатады екен. Сіз егер де өзіңізді қатты қинаған адам болсын, немесе сіз туралы бір жаман әңгіме айтқан адам болсын, сол адам туралы мынандай бір керемет әдіс бар. Бұл алғыс айту әдісі. Сізді мысалы өзіңіздің бір абысыныңыз жамандады деп естідіңіз, немесе жұмыстасыңыз, қасыңызда бірге қызмет етіп жүрген кісі сіз туралы жаман ой айтты, немесе сізді қандай да бір адамдар жаңағы қазір мына әлеуметтік желі деген бар, сол жерде сіз туралы бір жамандық айтты, сіз сол кісіге алғыс айтады екенсіз. Рахмет саған. Жаңа ол кісінің айтқанын басқа жерге барып көбейтіп, энергияны одан ары көбейтіп, өзіңізге қарсы күштерді көбейтпейсіз, керісінше алғыс айтасыз. Содан кейін ол адамды 5 жастағы қалпын елестетесіз. Ол әйел адам болса, кішкентай ғана 5 жастағы кішкентай қызды елестетесіз де, басынан сипайды екесіз. Басынан сипап, маңдайынан сүйесіз. Егер ол ер адам болса, кішкентай ұл бала, 5 жастағы кішкентай ұл баланы елестетіп, сол баланың басынан сипап, маңдайынан сүйесіз. Өте керемет әдіс, өзімнің өмір тәжірибемде де қолданам. Бұл деген адамның себебі әркім өз жағынан дұрыспын деп ойлайды. Сіздің жұмыстасыңыз да өзін дұрыспын деп ойлап тұрады. Әркімнің өз шындығы бар дейді. Сондықтан қазіргі сәтте сізде 50-50 болып қалуы мүмкін. Жолдасыңыз, отбасыңыз бен жолдасыңыздың арасында да қандай қарама-қайшылық болсын. Мүмкін сіз қазір ажырасып отырған шығарсыз. Мүмкін сізді қазір жолдасыңыз қатты ренжісіп тұрған шығар. Сонда да сіз жолдасыңыздың 5 жастағы қалпын елестетіңіз. Кішкентай ғана бөпе қалпын, сәби қалпын елестетіп, басынан сипап, маңдайынан сүйіңіз. Егер бір реттен, негізі бұл психологиялық әдістердің көбісі бір реттен болмайды, бұны өте көп қайталау керек. Бұл жаңағы спорттағы тренажер, жаңа тәжірибе секілді, жаттығу секілді, күнделікті жаттығу. Күнделікті ұйықтар алдында өзіңізге ұнамаған адамның, өзіңіздің жауым деп санайтын, қарсыласым деп санайтын, қазіргі заманда конкуренттік заман болып кетті ғой, конкурентім деп ойлайтын адамның басынан сипап, маңдайынан сүйіңіз. Одан кейін
қазіргі мына позитивті психологияда, кәдімгі бүкіл практика психологиясында адамдар жақсы бол, мықты бол, әрдайым өз, өзгер, жақсылықты оптимисті болу керек деп айтып жатады. Бұның өзінде бір таяқтың екі ұшы бар дейді, жаман тұсы бар екен. Бұл жаңағы біз қиындыққа дайын болмай қалады екенбіз. Әрдайым біз қиындыққа дайын болуымыз керек. Себебі бұл өмірде әртүрлі жағдай кездеседі. Қорқынышта болады бізге, ауруда келіп қалуы мүмкін, жаман эмоциялардың бәрі бізде болады. Қазір кішкене ғана бір сөздің өзі біздің бүкіл әлемімізді, бүкіл эмоциямызды шарықтатып, ашуымызды келтіріп жіберуі мүмкін. Міне сондай сәттерде біз әрдайым қиындыққа дайын болуымыз керек. Қиындықтың өзін жаңағы мен айтқандай, ол бізді жамандықтан сақтап тұр. Немесе біздің қандай да бір өмірге көзқарасымызды өзгерткелі тұр. Себебі біз басқаша түсінбей тұрмыз. Біз баламызға да солай ұрсамыз ғой кейде үйде. Сен жақсылық айтқанды, жаңағы жылы сөзбен айтқанды қабылдамайсың. Неге саған әрдайым ұрсу керек? Неге сені жаңағы кейбіреу шапалақпен де өздерінің балаларын тәрбиелеп жатады? Неге сені әрдайым осылай түсіндіру керек деп жатамыз? Тура сол сияқты жоғары әлем бізді солай кішкене шапалағын ескертіп, бізді кішкене қиындықпен сынайды екен. Жер бетінде мінсіз адам жоқ. Өзіңіздің қателіктеріңізді қабылдаңыз. Себебі әрбір қателікті жасаған сайын сіз тәжірибе алып жатырсыз. Беймаза, сары уайымға салынып кететін адамдардың көбісі өмірлерінде ауыртпалық көп болады екен. Ағзаларына да өзінің денесіне де ауруды көп шақырып алады екен. Себебі адамның жаны күліп тұру керек екен. Жанының күлкісі деген бұл ауруды да кедейлікті де, жамандықты да бәрін алып тастайды екен. Махаббат дейді мына дүниедегі ең ерекше сезім, ең жақсы сезім бұл махаббат. Махаббат адамның жаны күліп тұрған кезде келеді дейді. Егер бойдақ қыздар болып жатсаңыздар, күйеуге қалай шығамыз деп маған көп сұрақтар қояды әлеуметтік желіге. Күйеуге шыға алмай жүрген қыздарға айтатым, жаныңыз күлу керек. Ал енді тұрмыс құрған 10 жыл, 20 жыл отбасылық тәжірибесі бар әйел азаматтардан жаңағы сұрастырған кезде эксперимент жасап, көбісі жаны тыныштық болған кезде тұрмысқа шыққан екен. Жүрегінде бір гармония болған кезде тұрмысқа шыққан екен. Сондықтан махаббаттың келуі де бұл тыныштық керек жүрегіңізге. Жүрегіңіздегі жаныңыз күліп тұру керек. Сіздің сыртқы келбетіңіз әп әдемі болып, сіз деген әдемі көйлектер киіп, сымбатыңыз бәрі керемет болып тұрса да, ішкі жаныңыз күлмей тұрса, сізге ешқандай арманыңыз орындалмайды екен. Сіз қазір мүмкін бала сүйгіңіз келіп армандап отырған шығарсыз, бірақ сіздің жаныңыз күлмей тұрса, ол бала ондай жерге келмейді екен. Сондықтан жанымызды күлдірейік. Ал жанымыз күлу үшін бізде әрдайым жақсылық болу керек. Ол жақсылыққа қалай жетеміз? Жаман ойды негативті алып тастаймыз. Алдыңғы эфирлерде де мен сіздерге айтқанмын, мына жаман ойдан арылу әдістері ол өте көп. Жаман ойдан арылудың ең бір жақсы әдісі өзіме көмектескен. Бұл Симарон әдісі. Симарон әдісін бүгінгі мен сіздерге үй тапсырмасы қылып бергім келіп тұр. Өте көп бұл психологияда, жаңағы позитивті психологияда өте көп. Осы позитивті психологияның ең бір қызық жері бұл өмірдегі драманы комедияға айландыру керек екен. Сіз өзіңізді цирктағы аренада ішінде сайық мазақ ретінде емес, ортадағы мына аренада ойнап жүрген керісінше көрермен ретінде көріңіз. Бүгін мысалы сіз күйеуіңізбен кішкене сөзге келіп қалдыңыз, немесе енеңізбен сөзге келіп қалдыңыз. Енеңізді де, өзіңізді де бір сайық мазақтар деп ойлаңыз. Клоундар секілді бір-біріңізбен аренада ойын ойнап тұрған, немесе театрда жаңағы спектакльді ойнап тұрған. Сонда сіз өзіңізді жаңағы ойнап тұрған әртіс ретінде емес, сайық мазақ ретінде емес, көрермен ретінде жоғарыдан қараңыз. Жаңағы психологияда сосын бұл әдісті керегеде тұрған шыбын деп айтады екен. Бұл енді күлкілі болса да қатты миға жатталып қалды маған осы 10 жылдан бері. Себебі сіз өзіңізді жаңағы жоғарыдан қараңыз. Үйдегі болып жатқан дүниеге керегеде ұшып тұрған, төбеден шаңырақта тұрған шыбын секілді төмендегі адамдарға қараңыз. Бір-біріне не айтып жатыр? Енеңіз жаңағы сіз тұрған өзіңізді мысалы құралаймен қасында бір адамды елестетіңіз. Екеуі не сөйлесіп тұр? Не айтып жатыр? Екеуінің әңгімесіне құлақ тұрыңыз. Қайсысынікі дұрыс, қайсысынікі бұрыс? Себебі сіз аренаның ішіне кіріп сайық мазақ болып кетсеңіз, бір қалыптан ғана қарайсыз, бір шеттен ғана қарайсыз. Енеңізді тыңдамайтын боласыз, немесе жолдасыңызды қасындағы тыңдамайтын боласыз. Оны тыңдау үшін сіз жоғарыдан қарау керексіз, көрермен болу керексіз. Сосын
әрдайым өзіңізге бір Симарон әдісінің бір қызығы, өзіңізге қызық-қызық аттар қойып алыңыз, есімдер қойып алыңыз. Мысалы, күйеуге шыға алмай жүрген қыз болсаңыз, жаңағы өзіңіздің бір мықты актер болса, бір фильмдағы бір қызық әртістің бір ролі болсын, өзіңізге күлкіңізді келтіретін. Немесе толық адам болып арықтай алмай жүрсеңіз, өзіңізді қонжық секілді. Немесе жаңағы өзіңізді жаңағы қазір мультфильм бар ғой, Айу мен Маша деген. Сол секілді мультфильмдардан, бір ертегілерден, бір құбыжықтарды ма, қандай болсын. Немесе жаңағы түрлі әзілкештер бар ғой, солар секілді өзіңізге ат қойып алыңыз. Бұл өзіңізді күлкіңізді келтіреді және бір қиналып тұрған кезде, жылағыңыз келіп тұрған кезде, үмітіңіз өшіп бара жатқан кезде сол ертегідегідей ерекше күн болатынына сенетін боласыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Алло, сәлематсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло, құрлай ханым, сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба? Мерекелеріңізбен, Наурыз мерекесімен құттықтаймын сіздерді. Маған бағдарлама өте қатты ұнайды, сіздің кеңестеріңізді. Сіз айтқандай, күнделік арнамызға қойып арасында түртіктемін. Әсіресе енеммен қарым-қатынасымды осы сіздің деген кеңестеріңіз арқылы біраз пайдаланып өмірде. Сізге рахмет, өте пайдалы бағдарлама, әрқайсыңыздан бір алатын дүние көп. Бүгінгі тақырыпқа қатысты айтайын деген. Енеңізбен бірге тұрасыз ба өзіңіз? Иә, енеңізбен бірге тұрамын. Енді осы позитивті психологияға ойыңызды өзгерткелі бері өзгерді ма қарым қатынасыңыз? Өзгергенде өзгерді, бірақ мен қойғым келген сұрағым, мынау болады ғой, мысалы бір кейде болады, депрессияға түсіп кетеміз, кішімен ұтып қаламын деген сияқты. Ол маған айтады да, сен қанша тырысқанмен жаңағы басқа елдерде бола алмайсың, жасандысың деген сияқты айтады. Сондай сөздерді естігенде де азап депрессияға түсіп кететін кездерім бар. И құрбыларымызды мына сөзбенен көбіне орысшада утешать етеді да, бәрі жақсы болады, уайымдамашы, бәрі жақсы болады. Мен білмеймін, осы сөзді естісем бір арқам қол жындана бастаймын, бір өтірік сияқты. Жақсылықтың болады, сенің үшін қиналамын. Қалай ойлайсыз, осы тығырықтан шығу үшін маған не істеу керек? Енді ең бірінші сіздің жаңағы сөзіңіздің өзін мен қанша күннен бері осы НЛБ технология техникаларын айтып жатырмын, ойыңызды өзгертіп, өміріңізді өзгертіңіз деп айтып жатырмын, түрлі енді осы әдістерді беріп жатырмын, бірақ сіз осы ең бірінші алдында айтқан ойды өзгерту керек, одан кейін сөзді өзгерту керек деп. Сіздің қазіргі сөзіңіздің өзінен мен паразит сөздерді байқап қалдым. Депрессия дегенді көп айтады екенсіз. Сіз өзіңіз түсінесіз ба оның не екенін? Мысалы, депрессияның өзін елестетіп көріңізші, есіңізге түсіріңіз. Бұл сізге қайдан келді, бұны сізге кім айтты? Себебі біз сөз арқылы жамандықты шақырады екеміз. Негізі бұрын атам қазақта жаман сөзбен сөйлеме деген, кешке қарай, әсіресе кеш батар кездерде жаңағы жаман паразит сөздерді қолданбаған. Сондықтан сіз мысалы депрессия деген сөздің өзін айту арқылы сіз өзіңізге депрессия шақырып отырсыз. Менде мысалы қазір ары қарай да толықтырып өтем, бірақ мына үй тапсырмасында қара қозы деген әдісті енді өзім ойлап таптым, көптеген өзіме тәжірибеме қолдандым. Мысалы, сізге қазір қара қозы деген сөзді айтқан кезде көзіңізге не елестейді? Бұйра-бұйра қара кішкентай қозы елестейді. Енді ауылдың қыздары болса білетін шығар, жаңадан туылған кезде қозы қап-қара болып тұрады. Сосын сіз мысалы енеңізді ойлап жүрсіз күні-түні. Енеңіздің айтқан сөзін ойлап жүрсіз. Бұл жаңа қара қозы. Қара қозы, қара, қайда барсаңыз да қара қозы дейсіз. Көзіңіздің алдына қара қозы келеді. Міне, әрдайым енеңіздің бір тал сөзі сіздің қара қозыны еске алады. Мысалы, сол сөзді сіз қара қозы деп естіңіз. Айтпаңыз, ақ қозы деңіз. Неге қара қозы? Сіз мысалы ойыңыздың бәрін сол жаңағы бір сөзге діттеп алдыңыз. Құрбыларыңыздың жаңа бәрі жақсы болады деген сөз сізге ұнамайды. Себебі сіз депрессияның өзін шақырып тұрсыз өзіңізге. Біз жаңағы білмейтін затымызды өзімізге шақырып алып, қазір енді ақпарат ағылған заман. Мына бұрынғы заманда ауылдық адамдарда депрессия деген тіпті болмаған екен. Адамдар стресқа түспеген екен. Себебі жаңағы табиғат деген өте адамды тазартады, ойын тазартады. Біз суға қарап жаңағы ойымыз тазарып кетеді екен. Отқа қарап, бұрынғы заманда қазақ үйде ортасында от жаққан, жаңа отқа қарап отырып адамның ойы тазаланады екен. Себебі от мына біздің кәдімгі мидағы клеткаларымыздың бір тазаруына, жаңаруына, оттың жанып жатқанына қарап біз миымызға жақсы ойлар әкеледі екенбіз. Ал қазір мына ауылдық жерлерде бәрінің қолында смартфон, бәрімізде жаңағы Instagram, Facebook,
Facebook секілді әлеуметтік желіге қосылып алғанбыз. Жұлдыздардың, мына бай жетістікке жеткен адамдардың өмірлері қолымыздың алдында тұр. Соларға қараймыз да, өзімізден өзіміз стресқа кіреміз. Кезінде жаңағы апаларымыз, аталарымыз рахаттанып, жаңағы малын бағып, таза сүтін ішіп, қымызын ішіп, бір рахат өмір кешкен ауылдың жағдайы қазіргі ауылдың аналарына, келіндеріне өте қатты қиын әкеліп тұр. Себебі біз жұлдыздарға қараймыз да, біз неге ондай емеспіз деген секілді бір қиындықты тудырамыз. Енді жаңа хабарласқан көрерменіме бір жауап болсын деп айтқым келіп тұр. Мына А нүктесінен Б нүктесіне қалай жету керек деген. Менде өте көп осы техникаларды әлеуметтік желіде де жазып жүрмін. А нүктесі деген сіздің бүгінгі қалпыңыз, сіздің бүгінгі үйіңіз, қазіргі енеңіз, күйеуіңіз, бала-шағаңыз, қазіргі бір бөлмелі үйіңіз сізге сыймай жатқан. Б нүктесі деген сіздің арманыңыз, жоғарыдағы бір әлем, сіз армандаған бір диплом, немесе жаңағы бір қызмет, мансап, байлық сіз жете алмай жүрген. Қалай мына А нүктесінен Б нүктесіне жетеміз дейміз. Сол жетудің өзіне кейбіреулер, мысалы А нүктесіне, Б нүктесіне дейін жан таласып жетеді екен. Жолындағы кедергілердің бәрін жайпап, адамдармен ұрысысып, жаңағы жағаласып, жан таласып, бәсекелесіп, таңертең 6-да тұрып, түнгі 12-де жатып, қиналып бір, қалай айтсам екен, өзін-өзі қинап, денесін қинап, бүкіл организмін, бүкіл миын, бәрін, бала-шағасын, отбасын, айналасында құрбы-құрдас, досын, барлығын қинап жетеді екен. Ал кей адамдар А нүктесінде қала береді екен. А нүктесінде қалып, Б нүктесі арманы өзі іздеп табады екен. Міне бұл нағыз дұрыс жол дейді. Жан таласудың, жабырқаудың, қиналудың қажеті жоқ. Жаңағы Жазира әншіміз айтқандай, бір жаратушыға бәрін тапсырып, өзіңіздің ішіңізді, ішкі әлеміңізді тыныштандырыңыз, ішкі әлеміңізді босатыңыз. Оша деген мықты шығыстың ғұламасы бар, сол кісінің кітаптары да өте көп, сол кісі жазады. Мына ішкі өзіңіздің тайқазаныңыз деймін мен, мына ішкі әлеміңіз, ұлы санаңыз, өзіңіздің бір бей сана деп те аударып жатады. Таза болған кезде құйылатын, келіп құйылатын зат көп болады екен. Мысалы, қазір мынандай бір ыдыс тұр. Бұл ыдысқа біз толтырып бәрін құйып қойдық. Толып тұрған дүние бұған қай жағына құйылады? Мына ғалам, кәдімгі біздің мына айналамыздағы келіп жатқан дүние, табиғат, жаңағы бір келетін мансап, келетін байлық, сізге келетін күйеу, армандаған азаматыңыз қай жеріне кіреді? Сіз мынаның бәрін толтырып қойдыңыз. Жаңа құрбыңызбен, достарыңызбен, бір қандай да бір қызметпен бәрімен толық тұр. Ойлар, жаман ойлар бәрі толық тұр. Қай жағына құяды? Наған бір жақсылықты құю үшін сізге бір мына жерге бөпе, жаңағы нәрестелі болғыңыз келіп жүрсе, нәресте келу үшін мына ыдысыңыз таза болу керек, тайқазаныңыз таза болу керек. Бүгінгі бұрынғы жаман энергетикадан, жаман сөздерден, жаманғы ойлардан таза болу керек. Негізі психологтар айтады, өміріңіздің жақсы тұстары болса, өзгертпеңіз. Егер сізге қызметіңіз, өзіңіз істеп жүрген дүниеңіз ұнаса, өзгертпеңіз. Ал егер де қандай бір сәтіңізден өзіңізге ұнамайтын сәт болса, онда ойыңызды өзгертіңіз дейді. Ең бірінші, сондықтан бүгінгі міне тақырыбымыз көңілді көтеру, ойды өзгерту. Көңілді қалай көтереміз? Ол ойды көтеру үшін, ойды тазалау үшін көтереміз. Негізі мына батыстың психологиясында қазіргі бір мотивациялық кітаптардың барлығында қамшылау, мотивация беру, алға, тек алға, жаңағы қамшылап, тез-тез жұмыс істе, таңертең тұр, ерте тұр, кеш жат, өз алда бол, жаңа мықты бол деген сияқты адамды қамшылау арқылы адамды қинайды екен. Бұл өзіңізді қинау. Ана әлеуметтік желідегі әншіге жете алмадым, құрбыма жете алмадым, көршіме жете алмадым деп қинау арқылы ауруға да тап болып, және күнделікті көңіл күйіңіз түсіп кетіп жүреді екен. Ал енді мына шығыстың ғұламалары көбінесе тыныштықты, өзіңді өзіңді бағалауды, қанағатты жақсы көреді екен. Қанағат қарын тойдырады дейді. Бүгінгі өзіңіздің әлеміңізге қанағат болған кезде А нүктесінен Б нүктесіне тез жетесіз. Атам қазақта ешқандай психология болмай, ешқандай обсерватория болмай, ешқандай астрология болмай тұрған заманның өзінде де осы қанағат қарын тойдырады деп бір ақ ауыз сөзбен бүкіл психологияны әкеліп тұрған екен. Сондықтан осы дүниені ұмытпаңыздар. Сосын мына негативті ойлардан құтылып, көңілді көтеріп жүруге спорт көмектеседі екен. Бүгінгі үй тапсырма жоғарыға өрле деген осы орыс халқының бір шығарған осы соңғы бір жақсы фильм бар. Соны көруге мен сіздерге жаңағы ұсыныс айтам. Себебі бұл өте керемет фильм, адамның бір рухын көтереді. Одан кейін үй тапсырма Симарон әдісін, жаңағы өзіңізді әрдайым драмаңызды комедияға айландырыңыз. Осы орайда бір қызық есіме түсіп жатыр, әлеуметтік желіге бір қыз маған хабарласып жазып жатыр. Жаңағы
тауға саяхатқа бір шама отбасылар, бір 5-6 отбасы қыдырып шықтық дейді. Табиғат аясында таңнан кешке дейін болатынбыз дейді, бір-екі күн болдық дейді. Сол кезде екі күн бойы жаңағы бір отбасы ерлі-зайыпты кісілер бір-бірімен ұрысты дейді. Ұрысып, бүкіл шырқымызды бұзып, саяхатымыз жан шыққан табиғат аясындағы демалысымыз демалыс болмады дейді. Сонда бәріміз қабағымыз түйіп тұрған кезде жаңағы кісілер айтты дейді. Біз ертеңгі күнге қалмай-ақ қояйық, біз бүгін кете берейік, цирк шапит тоқтасын, кетсін, сіздер енді ары қарай демалыңыздар дейді. Сонда бәріміз күлкіге баттық дейді. Сондықтан әрдайым бір негативтен позитив көріп тұрыңыздар. Мысалы, кішкентай балаңыз қазір мына жерге бір жаман білдіріп қойсын деңіз, сіз оны бүкіл үйді, келініңізді, енеңізді бәрін шулатып, неге мына балаға қарамадыңыздар дегенше, құт келді біздің үйге, ырыс келді деп, атам қазақ сияқты бір байсалды, сабырлы қалыппен, қанағат қалыппен, байлығымызды, барымызды осы білдіріп қойған баламыздың барлығына қуаныш сыйлап, барлық жақсылықты табиғаттан, сәбидің күлкісінен, барлық жақсылықтан алайық. Себебі бар, барлық дүние бізде бар. Біреуде болмаған зат бізде болуы мүмкін. Сіздегі бар зат ода болмауы мүмкін. Сондықтан әрдайым жақсы ойлаңыздар, жақсы ой жан семіртеді. Жақсылықты күткен сайын жақсылық көп болып келе береді. Әлем сізбен әдемі болсын. Хош, сау болыңыздар, әрдайым бізбен бірге болыңыздар.